Дана, сен неменеге күніге кешіп келесің? Ойбай, аға болды, ертең кешікпей келем деп, бүгін тағы кешігіп келіп тұрсың. Ой ағай, сіздер де айлықты кешіктіріп бересіздер ғой. Зато беріп жатырық қой айлық саған. Зато бізде келіп жатыр ғой. Дана, ондай ше, WhatsApp-тағы әңгімелеріңді қойшы айта бермей. Жұмыс істеген келмей ма, шығып кет. Қай-қайсыңа осыны айтам. Есік ана отыр, шығып кетіңдер жұмыс істегілерің келмесе. Алло. Қайдасың? Жұмыстамын деймін, жұмыста. Жабысып отыра бер сол жұмысыңда, түсіндің ба? Қуасың ба, маманың туған күні ғой, бүгін білесің ғой. Қанша күннен бері ескертіп жүрміз, ренжіді ғой. Алло. Не болды? Сонша айғайлап. Адам позорын шығардың ғой. Әжептәуір жұмыста отқан кезде. Білем, болды. Болшы айналайын, келші тез. Иә, барам. Давай. Үстіп позор шығарады олар ше. Әжептәуір бастық болып отқан кезде. Алло. Не қылдың, алдың ба гүлді? Иә, алдым. Точно алдың ба сен? Иә, алдым ғой. Қандайын алдың? Әжептәуір жақсысын ал. Өткендегідей горшоктағын әкеп тұрма. Бопты, мақұл. Давай. Горшоктағы гүлдеп қойшы. Пластмасс гүлде болады ғой. Ал мама, құтты болсын енді туған күніңіз. Айналайын. Күйеу бала екен. Не, жұмыстан шығып келе жатыр? Уже кеп қалатын шығар қазір. Не болды? Аяғың үйіп қалған ба? Келсе енді отырсай тез-тез. Құдай. Туған күніңізбен мына гүл шоқтары өзіңізге. Мынауың пластмасс гүл ғой. Ой, братан, ана гүлдасаңызшы, зор ғой. Қараңызшы, роп розовый әп-әдем. Роп розовый болғанда ол сәл қымбаттау болып тұр ғой сол. Аға, гүл үшін сізге 38 мың теңге қымбат болып тұр ма? Онда мына жақта бізде қыздар жинап қойған зор гүл бар аға, 5 мың теңге тұрады. Қалай, көрсетейін ба? Ойш, әкесе көріп та. Қыздар, мынаны қарасаңызшы аға, керемет гүл. Бағасына лайықты 5 мың теңге тұрады. Зор гүл. Қазір хит болып жатқан товар осы. Ой, зор болғанда мынауың пластмасс гүл ғой. Аға, бағасы 5 мың теңге тұрады ғой. Кеше ғана мамашкеге әпердім осын. Құдай қаласа бір күнде келіншегіме де осыны әперсем болады. Зор аға, алып таңыз, керемет гүл. Серьезно? Өз кімге әперейін деп жатсыз? Өгей мамама. Рахмет. Жүрегім жарылайын деп жатыр. Не деген әдемі гүл? Рахмет, молодец. Өркенің өссін. Болды, сіз ырза болсаңыз болды, главный. Қайта күшті емес па? Су қоймайсыз. Эконом гүл екен. Зато солмайды вообще. Қалайсың, күйеу бала? Не жаңалық? Жұмыс қалай? Ой, жұмыс, Аллаға шүкір. Бірінші Алла, екінші қайнағам деп жүрмін ғой. Сіздің арқаңызда айта бер. Дұрыстап істе, адам ұятқа қалдырмай. Ой, жоқ, ой. Ұятқа қалдырмаймыз. Өткендегідей ұйықтап қалып жүрген жоқсың ба әйтеуір? Ой, қазір қораздан бірінші тұратын болған мен. Солай ма? Балдыз қалай жағдай айтпақшы? Жағдай жақсы ма? Сіз сұрағы жақсы ғой. Сіз сұрағалы. Ондай сөз әлі айтылатын болған ба? Не ғой, оқу бітірдің ба? Қанша уақыт болды ғой бітіргеніме? Ой, бітіріп қойдың ба уже? Ой, өтіп отқан уақыт. Не ма? Жігіт тапқан шығарсың енді, құдай қаласа бажалы болатын шығармыз. Не алмақшың бажан? Жоқ, әңгіме болсын деп айтып жатырмын енді. Әңгімеге вообще жоқ екен сонда. Бұлардың бәрі жауыз ба немене бәле? Жеп қойын деп отыр адамды.
Ал тамақ дайын болды. Тамақтан алып отырыңыздар. Алып жүріңдер. Шыққам абайла. Әперіп жүр. Ал маман наны. Ой, өзім бер жейін, Бәсе, сүйсей. Бүгін қызмет жасамағанда қашан жасаймын, дұрыс па? Әй, мынауың жаңалық қой. Ал, Жаса. бисмилlah. Қызметіңді. Ап қойыңыздар. Ай, мынауың күйдірді ғой мені. Ай, жан. Дұрыс па, мама? Мама. Ой, мынаны. Малсың ба, не қылдың ана? Кет әрі. Күйдірдің. Күйдіргі. Баршы. Мама. Сен басың істей ма? Не қылдыңыз жылына бір рет келетін маманың туған күнде быт-шытын шығарып? Енді мен әдейі істеді дейсің ба? Өмір әдейі істемейсің сен еш нәрсені. Ана алған гүлінің түрін ал, ден сау адам енесіне пластмасс гүл ала ма? Қайта зор ғой. Су құймайсың. Мәңгілікке көгеріп тұрады. Ақшамды қимай қалдым десе одан да. Менің мамама келгенде өмір іштеңіңді қимайсың сен. Жоқ, нең бар, түштәң етіп өзіме әперейін деп отыра бермейсің ба тыныш? Енді сол жерде көрініп қаламыз ба дедік те. Сендер де қызықсыңдар, адам деген. Туған күнге сорпа істей ма? Шашлик, мант істейді. Темірін тығып алатын да шашлик істесе ойбай байқамай қалдым деп. Қойшы. Бір әдейі істеген құсап қайта-қайта айта береді екенсің. Макс, баланы ұстап тұршы, мен душқа түсіп шығайын. Душқа түсіп қолдары. Баяғыдай тастап душқа да кіріп кете алмаймын артынан, Или сәл күте тұрасың ба? Ойнап жатырмын. Негіз бүгін сәл ұят болып қалды ау деймін, Сәл емес, негізі әжептәуір ұят болды. Не істейміз енді? Не істейсің? Кешірім сұрайсың ертең барып гүл алып. Қалай? Өйтші да осындайда ақымақ болып қалады да білмей. Гүліңді аласың, мамаға барып, мама кешіріңіз, білмей қалдым, әдейі істемедім деп, кешірім сұрайсың. Қойым, мама деп айтпай-ақ қойын еншіл. Айтсам бір жерің түсіп қала ма? Мама деп айтпасам кешірмей қоям ма не? Дәл бүгінгі тірлігің мама дейтіндей болды да өзі. Ой, қойшы айналайын. Бір адам өлтіріп болған адам құсап. Өздеріңді неменеге сорпа істегенсіңдер, отбасыларыңмен сорпаға жеріксіңдер ма? Қашан барсаң сорпа ішіп отырасыңдар. Сенің үстіне төгу керек еді сол сорпаны. Саған бай керек емес ау деймін. Мама да керек маған, если что. Сол сөйт жаңағыдай, тура ертең барып мен айтқандай істе. Мен қой істемеймін ғой. Істейсің. Істемеймін. Істемей көр, жақсылық күтпе менен. Қойшы айналайын, жақсылық көріп те жүрген жоқпыз. Неңіз қалай? Нем? Кеше ғана сорпа төгілген жеріңізді айтып жатырмын да. Несін сұрап тұрсың оның? Кешіріңізші, байқамай қалдым жай. Сен нені байқайтын едің? Ауырып тұрған жоқ па? Не, ауырса емдейін деп пең? Мынау гүл сізге. Тағы пластмасса гүл әкелдің бе ұялмай? Жоқ ғой, пластмасс емес. Живой ғой, живой, өзім сияқты. Көрдік қой кеше, живой екеніңді. Болды ма? Иә, болды. Давай. Бәлем, соңғы үміттен айрылдық, берілген
жоғалтып